Сәлем достар, бүгінгі видеода WhatsApp-қа стикер жасап үйретемін. Алдымен бізге осындай 3 программа керек болады. Достар, бұларды Telegram арнамнан жүктеп алсаңыз болады. Ссылка описанияда. Алдымен Ерасер деген программаға кіріп стикер үшін фотомыздың артқы фонын кесіп аламыз. Фотомызды кесіп болып PicsArt деген программаға кіреміз. Плюске басып пустой деген жерді басамыз. Сосын төменде Добавить фото дегенді басып стикерге дайындаған фотомызды таңдаймыз. Кейін өзіңіз керек размерде таңдап қалаған эффекттерді беріп аламыз. Сосын Next дегенді басып стикерімізге керек сөздерді жазамыз. Шрифт деген жерден өзімізге ұнаған шрифтті таңдап. Және свет дегенді басып текстке қалаған светтерді таңдаймыз. Сосын жоғарғы шетті басып фотомызды сохранить етіп аламыз. Содан соң персонал стикер деген программаға кіріп, сохранить еткен фотомызды таңдап Добавить в WhatsApp-ты басамыз. Осымен стикеріміз жасалды. Видео ұнаса лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіз.